Нұрсултанда тұрғын үй сертификатының құны 1 миллион теңгеден 1,5 миллион теңгеге дейін өсті сонымен бірге шаңырақ бағдарламасымен сертификат бұрын тек үш түрлі санаттағы адамдарға берілсе енді әлеуметтік аз қамтылғандардың тоғыз санаты да тізімге кіреді елордада бұлтыр жеті мыңнан аса әлеуметтік пәтер берілген биыл он мыңға көбейеді дейді бұдан бөлек құрылысы созылған 18 тұрғын пайдалануға берілмек бұл аса баспана проблемасын шешет.